Армыстар, құрметті көрімен эфирде хабарнасын қортынды жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей. Бүгін Ақордада мемлекет башысы Нұрсұлтан Назарбаев, парламент мәжілісінің депутаты, Ақжол демократиялық партиясы фракциясының жетекшісі Азат Перуашевты қабылдады. Кездесуде елбасы саяси ұйым атқарып жатқан жұмыстарды саралап, ұсыныстарын да тыңдады. Сондай-ақ партияның мемлекеттік саясатты жүзеге асыруда маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Ал Азат Перуашев президент жолдауы аясында отандық бизнесті дамыту тетіктерін сөз етті. Ақжол партиясының басқарып келе жатсын көптен бері парламентарий депутаттың ішіндегі ардагері болып келе жатсын тәжірибелі партияның істеп жатқан жұмыстың барлығы белгілі. Ақжол партиясы парламентте жүргізген жұмыс туралы есеп бердім. Оның ішіндегі әрине ең алдымен кәсіпкерлікті қолдау жөнінде бизнестің жол картасы бағдарламасын іске асыру жөнінде өзіміздің ұсыныстарымызды айттым. Жалпы кәсіпкерлікті қолдау бойынша қандай көзқарасымыз бар екен деп бөлістім. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының негізгі нәтижелері және Еуразия экономикалық одағымен бір белдеу, бір жол бастамасын тоғыстырудың артықшылықтары. Бүгін елбасы бүкіл ресейлік мемлекеттік телевизиялық және радио хабарларын тарату компаниясының телеарналарына сұхбат беріп, осы мәселелер төңірегінде пікір білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев күн тәртібіндегі негізгі халықаралық және өңірлік мәселелерге тоқталып, Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастықтың басым бағыттарын да әңгімеледі. Сонымен қатар бірқатар жеке сұраққа жауап беріп, жаһандық саясаттың одан әрі даму бағыттарына қатысты өз ойын ортаға салды. Сұхбат алдағы 90 айының басында Россия 1 және Россия 24 телеарналарында көрсетіледі. История такая, значит, когда Беловежские пущи решили распустить союз, сказали нам присоединиться, мы не присоединились, а всех пригласили в Алмату, и в Алмате мы создали СНГ, так называемое. СНГ тогда предполагалось, что мы сохраним человеческие связи, у нас будет общее оборонное пространство, транспортные сети, энергетические сети. Ничего этого не получилось. Каждый пошел в свою сторону. СНГ стало местом сбора президентов. Это тоже хорошо. Решали вопросы, разговаривали, не теряли связи, но не решило тех задач. А мне хотелось сделать так что-нибудь, как в Европейском Союзе. Они могут, а почему мы не можем? У нас языка другого не надо, мы друг друга понимаем, есть. У нас культурное сообщество есть, у нас исторические общие корни есть. У нас предприятия построены, дополняющие друг друга. Давайте не будем терять это мощное преимущество. Давайте будем. Ничего не получилось. Тогда, в 1994 году, я посетил МГУ и там произнес проект Евразийского экономического союза. Покойный Борис Николаевич Ельцин, я зашел, я сказал, я хочу предложить, поддержите меня. Говорит, давай, поддержим. Если говорю, вы скажете, скажут опять, собирает Россия там под себя. Скажи, поддержу. Я сказал, но не поддержал он почему-то. Там вокруг были люди, мы обойдемся без них, значит, это балласт. Чем быстрее сбросим, тем быстрее наш поезд пойдет вперед. Было, я знаю даже по фамилии, кто это были. Они до сих пор там ходят. Қазақстан президентінің «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласы халықаралық аренада да белсенді талқылануда. Кеше мақала бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланғанда мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бастаған парламенттік делегация Измирде түркі тілдес мемлекеттердің парламенттік ассамблеясына қатысты. Мәжілістің жалпы отырысын ашқан Нұрлан Нығматулин елбасының ауқымды мақаласы халықаралық парламентшілер арасында үлкен қызығушылық туғызғанын атап өтті. Түрпа шараларына қатысқан бауырлас елдердің депутаттары, ғалымдар, сарапшылар өз сөздерінде ең алдымен біздің елбасымыздың мақаласына назар аударды. Онда айтылған ұсыныстар бабаларымыздан келе жатқан ұлттық мұраларымызды терең тануға және түркі бірлігін бұрғандан да күшейтуге жаңа серпін, жаңа жігер беретін ерекше атап өтті. Сондықтан Ұлы даланың жеті қыры тек Қазақстанда ғана емес, бауырлас түркі елдерінде ұрпақтарға жалғасатын тарихи құжат болып қалатын сөзсіз.
Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласын тарихшылар мен саясаттанушылар ерекше қолдайды. Себебі бағзы заман жайлы деректер мен құжаттарды реттеп алмай, болашаққа жоспар құрып даму мүмкін емес. Нәтижесінде архив құжаттары тың мағлұматтармен толығып, тарихтың жаңа беттері ашылады. Осы орайда бірқатар бастама қолға алынған. Келесі жылы елде архив құжаттарының бірыңғай ұлттық базасы құрылады. Алдағы 7 жылда ондағы деректер цифрландырылмақ. Ел аумағында тарихи құжаттар сақталған 219 мемлекет мекеме бар. Архивтерде қатталған ақпараттардың сандық жүйеге көшірілуі олардың қол жетімділігін арттырады. Архив 2025 бағдарламасы шетелдік мұрағаттарда зерттеулер жүргізуге сеп болмақ. Бүгінде Қазақстан әлемнің 12 елімен архив мәліметтерін алмасу жайлы келісті. Олардың арасында Қытай, Ресей, Түркия, Мысыр, Армения бар. Әзірге шетел архивтерінен 5000-дай тың дерек табылған. Қазір құжаттар қазақ тіліне аударылуда. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» деген мақаласы тек қана кәсіпқой тарихшыларды, ғалымдарды ғана емес, бүкіл Қазақстан халқын сондай бір серпіндірген үлкен оқиға болды. Шындықта да елбасының атап көрсеткендей, кез келген ұлттың халықты бұл әлем тарихымен таниды. Үлкен архив, Ресейдің Санкт-Петербург қаласындағы тарихи архив, Мәскеудегі архив, омбыдағы архив, шетелдегі архивтер, Қытайдың архиві тұнып жатыр, соны ғұн дәуірінен, сақ дәуірінен бастап, ана үйсіндер, қаңғылар туралы біздің арғат, соны түрік қағанат туралы мәліметтер Қытайды өте көп. Біздің тарихымыз ол тереңге бойлайтын белгілі, онда әлі де ашылмай жатқан біз білмейтін қырлары өте көп, аталынған жобалар, оның ішінде архив болсын, мұражай болсын, жаңағы ежелгі түркі дәуіріндегі тұлғалардың атын ұлықтау болсын. Осы секілді нақты жобалар біздің өзімізді тануымызда бір серпін береді. Статья нашего президента. Елбасының бұл мақаласы болашаққа деген үлкен қадам. Неге? Себебі сакралды бағдарлама бастау алған сәттен бастап, этникалық тұлғалардан басқа адами құндылықтардың да бар екенін сезінуге мүмкіндік берді. Бүгінде біз ботайлықтардың мәдениеті, ботай түрлерінің тек Еуразия аумағында ғана емес, сонымен қатар Африка мен Шығыс Еуропамен байланысы бар екендігін анықтап жатырмыз. Бүгін көп халық білмейтін тарихи әйгілі батырлар немесе жауынгерлер, патшалар сол туралы көптеген фильм шығару керек. Біздің халқымыз жастар әсіресе фильмін жақсы біледі. Одан кейін айта кететін жағдай, біздің Қазақстанда өте қатты біз мынау өлкетанушылық пен өлкетанушылық археологияны дамытуымыз керек. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты еңбегі қазақ қоғамына бір міндет жүктейді. Ол ұлы бабалардың мол мұрасына лайықты мұрагер болу. Және ондағы міндеттерді орындауға қоғамның әр мүшесі мейлінше атсалысуы тиіс. Парламент мәжілісінің депутаттары бүгін осындай ой білдірді. Мақаланың өзекті идеясы, арғы түп тамыры біздің бабаларымыз осындай болған, олардың балалары да, балалардың балаларының балалары да соларға лайықты болу керек деген ойға келіп тұрады. Сондықтан әрбір азамат бұл мақаланы қайта-қайта зерделеп оқып, елдің өмірі үшін, өзінің тағдыры үшін көп-көп тағылым алады деп мен сенемін. Түрік бауырларымыз және мынау соның түркпаның мүшелері, Әзербайжан, Қырғыз мемлекетінің көптеген парламентарийлары келіп, ғалымдары келіп, сол мақала төңірегінде бізбен пікірлес болды. Енді бұл мақаланың көп маңызды жақтары келген кезде, әсіресе мынау біздің Түркістан қаласына, Түркістанның мәртебесіне байланысты айтылған сөздері үлкен қызығушылық тудырып жатыр. Біз өз көзімізбен сол шетел дегі қандастарымыздың, шетелдегі біздің мынау түркі тілді мемлекеттердің де бұл мақалаға деген үлкен ықылас сезімдерін сезініп, соны келіп отырмыз. Асығыстыққа ұрынбау керек. Бұны жұмысқа былай іске қосқан кезде, өйткені белгілі бір мамандарды тартып, сол топтарды құрып, мәселен біздің қазаққа қатысы бар барлық ақпаратты, біздің тарихымызға қатысты ақпаратты басқа шетелдерден іздеу үшін не керек? Бірінші мен ойлаймын, бірінші білім керек, ол үшін тілді де білу керек, және архив материалдарымен жұмыс істеудің дағдысы да керек. Сол үшін мен ойлаймын, біздің осы архив қызметкерлері сол жұмыс істейтін мамандарға қосымша бір жол жөн көрсетті.
Алдағы 8 жылда Шымкент донор қалаға айналуы мүмкін. Бұл туралы мәжілістің жалпы отырысында ұлттық экономика министрінің бірінші орынбасары Руслан Дәленов айтты. Қазір Түркістан мен Шымкент қалалары республика бюджетінен субвенция алды. Ал 8-15 жылда Шымкент дотациялық өңірден донор қала деңгейіне көшеді және қалада 2020 жылдан жер салығы өспек. Сондай-ақ 2024 жылға дейін Түркістан облысын дамытудың кешенді жоспары әзірленуде. Ауқымды 115 шарадан тұратын жобаны орындауға 170 миллиард теңге бөлінбек. Бүгін мәжілісмендер кей конституциялық заңдарға әкімшілік аумақтық құрылыс мәселелері бойынша өзгерістер енгізу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақылдады. Заңда кейбір сұрақтарға нақты жауап байқалмайды. Сол себептен мына Шымкент және Түркістан қалаларының дамытудың бас және егжей-тегжейлі жоспарларының қайта қаралама сол жоспарлар және жаңа мәртебесіне байланысты олардың шекаралары өзгере ме? Әрине өзгерістер бар. Шымкент және Түркістан қалаларының мәртебелері көтерілді. Енді Түркістан қаласы бойынша жаңа бас жоспар әзірленуде. Шымкент қаласы бойынша қолданыстағы бас жоспарды түзету жоспарланып жатыр. Түркістан облысы мен Шымкент қаласының шекаралары белгіленген, осы үкімет қаулысымен бекітілген. Сонымен бірге Түркістан қаласынан 12 ауылдық округ Кентау қаласына берілді. Сондай-ақ бүгін төменгі палата депутаттары Каспий теңізінің солтүстік бөлігінің түбін межелеу туралы Қазақстан мен Ресей арасындағы қосымша хаттаманы мақұлдады. Аталған құжат Каспий теңізінде орналасқан Құрманғазы құрылымының келісім шарттық учаскесін кеңейтуге және ондағы бірлескен кәсіпорындарға барлау жұмыстарын 6 жыл алаңсыз жүргізуге құқық береді. Энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың айтуынша, Құрманғазы жобасы бойынша барлауға 157 миллион ақш доллары жұмсалып, екі ұңғыма қазылған. Алайда екеуі де нәтиже бермеген. Сондықтан жобаның мердігерлері үшін келісім шарттық учаскені тағы 2000 метрге кеңейту керек болыпты. Геофизикалық зерттеулерді қос тарап бірлесіп жүргізбек. Оның құны шамамен 30 миллион доллар болса, министрдің есептеуінше бұрғылау жұмыстарына 50 миллион ақш доллары жұмсалмақ. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Қазақстан премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев ресми сапармен Қытай Халық Республикасына барды. Бейжіңде Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен кездесу өтті. Ресми кездесу барысында Бақытжан Сағынтаев Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жылы лебізін және 2019 жылы Қазақстанға ресми сапармен келу туралы елбасының шақыртуын жеткізді. Қытай Халық Республикасының төрағасы өз кезегінде Қазақстан президентіне ыстық ықыласын білдіріп, мемлекетаралық қарым-қатынастардың жоғары деңгейін атап өтті. Және президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен Қазақстанның үлкен жетістіктерге қол жеткізгенін айтты. Қытай Қазақстан халқының зайырлы жолымен жүруге деген ұмтылысын қолдайды деді. Қытай Халық Республикасының төрағасы сонымен қатар белдеу мен жол бастамасының 5 жылдығына назар аударды. Си Цзиньпин бағдарлама идеясы 2013 жылы 7 қыркүйекте Астанада Назарбаев университеті алаңында жарияланғанын еске салып, оны Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге ұсынылған бастама деп санайтынын білдірді. Тәуелсіздік күні қарсаңында әдебиет пен өнер саласындағы үздіктер мемлекеттік сыйлықпен марапатталады. Бүгін олардың есімдерін анықтайтын комиссияның отырысы өтті. Мемлекеттік хатшы Гүлшар Әбдіхалықова сыйлық берілетін шығармаларда отанға сүйіспеншілік, мемлекеттік идеялар терең көрініс табуы тиіс екенін атап өтті. Бұл туындыларда ел тәуелсіздігі, мемлекеттің қалыптасу мен даму кезеңдері, ұлттық тарих, қоғамдағы азаматтық имандылық жоғары деңгейде көркем көрсетілуі шарт. Комиссия мүшелері елбасының қарауына ұсынылатын еңбек авторларын жасырын дауыс беру арқылы анықтады. Әдебиет пен өнер саласындағы бұл жолғы мемлекеттік сыйлық еліміздің жүрегі, тәуелсіздіктің тірегі, Астананың 20 жылдығы аясында берілген отырғанын білесіздер. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев кеше ғана жарық көрген «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласында төл тарихын білетін, бағалайтын және мақтан ететін халықтың болашағы зор болады деп сенем деп атап өтті. Осы орайда халқымыздың ұлттық коды мен бірегейлігін сақтау ісіне тікелей атсалысатын зиялы қауым өкілдеріне зор жауапкершілік жүктеледі.
Мемлекеттік хатшының төрағалығымен бүгін сондай-ақ президент жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңестің 22-ші отырысы өтті. Онда жастар арасында жасалатын қылмысты азайту және оған бейім балаларды анықтау жайлы сөз болып, ондай құқық бұзушылықтардың алдын алудың бірыңғай жүйесін қалыптастыру қажеттілігі айтылды. Қоғамдық даму, денсаулық сақтау және ішкі істер министрлері Қазақстан 2020 болашаққа жол атты тұжырымдамасы іске асыру барысы жайында өз баяндамаларын жасады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің «Ұлы даланың жеті қыры» атты бағдарламалық мақаласында өткен мақтан тұтып, бүгінін нақты бағалай білу және болашаққа оң көзқарас таныту еліміздің табысты болуын кепілі дегеніміз осы деп атап өтті. 2019 жыл бізде жастар жылы осы мәселеге аса көңіл аудару тиіс. Елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласын жүзеге асыру жоспары бір аптаның ішінде әзірленуі тиіс. Бүгін мәдениет және спорт министрі алқалы жиында мемлекеттік органдарға осындай тапсырма берді. Сондай-ақ елбасы мақаласында айтылғандай тарихымыз бен мәдениетімізді зерттеу барысында өркениеттің көне түркі елі мекендеген киелі жерден тарағанын жаһанға жария ету, мәдениет, әдебиет, тарих, өнер және кино саласының мамандары атсалыспай мүмкін болмайды. Сондықтан Арсланбек Мұхамедиұлы жиынға қатысқан тиісті ведомство басшыларына нақты тапсырмалар берді. Бір апта уақыт ішінде Ботай мемлекеттік тарихи мәдени музей қорығының басшылығы Ботай мәдениетіне қатысты тың деректерді әзірлеп үлгеруі тиіс. Жылқы малының алғаш рет Қазақ даласында қолға үйретілгенін әлемдік ғалымдар мойындады. Енді біз осы тұрғыда қазір деректі, көркем, анимациялық фильмдер түсіруіміз қажет. Мақалада ұлы дала елінің ұлы есімдері деген. Мысалы, осы жаңағы айтылған мақаладағы жоба бойынша өздеріңіз білесіздер, Түркістанда мысалы біздің хандарымыз, біздің билеріміз, сұлтандарымыз, батырларымыз жерленген. Кешегі мақаладан кейін біздің алдымызда үлкен жоба тұр, осы ұлы бабаларымыз туралы үлкен сериялы кітаптар шығару. Біздің жеріміз материалдық мәдениеттің көп деген дүниелерінің пайда болған орны, бастау бұлағы десек асыра айтқандық емес. Рас, елбасы өз мақаласында дархан даламыздың тарихи қойнауы құнды деректерге толы екендігін атап өтті. Мұның барлығы ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында жіті жазылған. Дәл қазір әріптесім Бірлік Берікұлы мақаладан алған әсерімен бөлісе отырып бірнеше деректі алдарыңызға келтіреді. Кезек дәйекті санайдарында. Рахмет Сағыныш, арма ағайын. Шыны керек, осы мақаланы оқығанда ерекше әсерге бөлендім. Әзір мен оны сіздермен бөлісуге даярмын. Елбасы мақаласы мен секілді жастардың арасында үлкен қызығушылық тудырды. Мен өз ойымды айтайын, осыған дейін алып қашпа әңгімелер болды. Байырғы да сендер бүйткенсіндер, үйткенсіндер, бабаларың осылай болған деп тілден жаңылғандардың тізесі бүгілді. Оған елбасы мақаласында келтірілген нақты деректер мен дәйектер себеп. Мақаланың ұлт тарихындағы кеңістік пен уақыт атты бірінші тарауында атқа міну мәдениеті жайлы жазылғандығы кездейсоқ емес. Бұл дәлелденген факты. Сөз жоқ, киелі жерімізде атта үйретілді, ғарышқа сапарда шегілді. Осы адамзат эволюциясындағы екі маңызды мағлұмат Қазақ жерінде орын алды. Шынымен, осыны оқығанда ерекше сезімде болдым. Тұла бойымды кернеген мақтаныш сезімі кеудеме сыймады. Ботай қонысында жүргізілген қазба жұмыстары жылқының тұңғыш рет Қазақстан аумағында қолға үйретілгендігін дәлелдеді. Тіпті қазірдің өзінде автокөлік қозғалтқыштарының қуаты аттың күшімен өлшенеді. Бұл дәстүр жер жүзінде салт аттылар үстемдік құрған ұлы дәуірге деген құрметтің белгісі. Ал шалбарым қалай? Я, қате естімедіңіз. Атқа отыру мәдениеті киім үлгісінің пайда болуына ықпалын тигізді. Қазіргі киім үлгісінің негізгі компоненттері дала өркениетінің ерте кезеңінен тамыр тартады. Жо-жоқ, атқа отыру үшін жінсігеген мексикалықтар еттегендер болды. Я, бірақ арғы жағына үңілсеңіз, дәл осы көшпенділердің көрнекі мәдениеті сіз бен біз киіп жүрген шалбардың негізін қалады. Оларды дала тұрғындары тері, киіз, кендір, жүн және кенептен тікті. Содан бері мыңдаған жыл өтсе де киімнің осы түрі өзгермеді. Айтпақшы, о баста бабаларымыз өркениеттің көшін бастап, моншаға түсіп қалада тұрып жүргенде, еуропалықтар лашықтар мен үйшіктерде мекен етті.
өзгеге топырақ шашқаным емес, ол расымен тарихи дерек. Себебі көшпенділер көшіп жүретті бойлады бәз біреулер. Әрине, бұрмаланған тарих болды. Тәуелсіздігімізді алып, бұған дейін бұғатталған талай тарихымыздың жаңа беттері ашылды. Мәселен, асыл темірден алмас қылыш жасап, елін, жерін қорғаған батыр бабамыздың алтын адамның өзі жетіп артылады. Әскери мен зергерлік өнерін қатар баптаған батыр бабамыздың бай мұрасы бүгінде музейлерде сақталуда. Ежелгі заманда Қазақстанның орталық, солтүстік, шығыс аймақтарында тауген өндірісінің ошақтары пайда болып, қола, мыс, мырыш, темір мен күміс, алтын қорытпалары алына бастады. Осының бәрі ежелгі замандарда біздің жеріміздегі дала өркениеті технологиялық тұрғыдан қаншалықты қарқынды дамығанын көрсетеді емес пе? Ал Алтайды айтар болсақ, ол Қазақстан жерінің тәжіған емес, күллі түркі әлемінің бесігі саналды. Дәл осы өңірде біздің дәуіріміздің 1000 жылдығының орта шенінде түркі дүниесі пайда болып, ұлы дала төсінде жаңа кезең басталды. Одан қалды Отырар қаласының тарихы. Әйгілі ғұлама Әбу Насыр әл-Фарабиді дүниеге келсе, түркі халықтарының рухани көшбасшыларының бірі Қожа Ахмет Яссауи Түркістан қаласында өмір сүрді. Бұл мақала бірінші кезекте жастарға арналғаны даусыз, себебі ұлттық сананы жаңғыртып, өткенмен болашағын қатар алып жүретін біз жалынды жастарымыз. Жалпы егемен елімізде жеті қазына, жеті жұрт, жеті дәм деген ұғымдар бар. Енді міне тарихымыздың жаңа толқыны жеті қырмен толықты. Байырғы да бабаларымыз жеті қазынаны бағытынан жаңылмас үшін белгілесе, бүгінгі елбасы мақаласындағы ұлы даланың жеті қыры күллі қазақ халқының болашағын айқындап алуға зор мүмкіндік беретін рухани жаңғырудың жалғасы. Ал Сағыныш, мендегі бар ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде. Тұшымды ақпараттарыңа рахмет бірлік, ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Алдағы уақытта Қазақстанның жаһандық өркениеттегі орнын айқындай түсетін нақты жобалар жүзеге аса бастайды. Елбасы мақаласын оқып шыққан Сыр өңірінің зиялы қауымы өткенді танып, болашаққа бағдар жасау қадамын құптап отыр. Ұлы дала жерінің әлемдік өркениетке өзек болған өзіндік бастаулары бар. Көне дәуірлерде тұрмысқа тірек еткен түрлі технологиялық тылсымға да тарих қатпарынан қанығуға болады. Ұлттың ұлылығын айқындайтын құндылықтарымыз арқылы әлемді мойындату ендігі меже. Елбасы мақаласы осындай сүбелі ойларымен ерекше дейді ақын Мамыр Байдәулетов. Атты қолға үйрету, жалпы бұдан 5000 жыл бұрын біздің ұлы даладан тараған археологиялық ғылымдар қазір дәлелдеді. Сондықтан да біздің қазақ ұлтының, қазақ мәдениетінің тек 20-шы немесе 21-ші ғасырдан бастау емес, сонау мыңдаған жылдардан бастау алатындығының бұл бірден бір дәлелі. Елбасы ұлы даланың көне сарындары жинағы, дала фольклорының антологиясын басып шығару секілді нақты тапсырмалар жүктеді. Демек, бұл мақала рухани жаңғырудың заңды жалғасы екенін айтады пікір білдірушілер. Осы ұлы даладағы үлкен тарихи оқиғалар жайында, ұлы тұлғалар жайында көркем фильмдер, сериалдар тіпті қажет болатын болса, фэнтези жанрындағы кинолар түсіріп те тапсырып отыр. Бұл әлемдік өркениетке өзімізді танытудың бірден бір көрінісі іспеттес болады. Бұл мақала тарихтан тағылым ала отырып, ұлттық сананы серпілтетін ерекше тұжырымдама, талқалаңындағы түрлі ойдың түйіні осыған саяды. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлханов, Руслан Айтманбетов. Қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Қазақтелеком жас кәсіпкерлерге арналған кезекті жобасын таныстырды. Ол ismet.kz ашық цифрлық платформасы. Ата айтып тұрғандай шағын және орта бизнес өкілдері жүйеге кіріп, қажетті қызметтерді электронды түрде ала алады. Өнімін сонда жарнамалап, келіссөздер жүргізу операцияларын жүзеге асыруға мүмкіндік бар. ismet.kz ашық цифрлық платформа. Кәсіпкер осы жүйеге тіркелу арқылы есеп қисап, электрондық шот фактуралар, орындалған жұмыс актілері, онлайн шарттар сияқты цифрлық қызметтер игілігін көре алады. Әдетте бұл міндеттерді атқару үшін шағын және орта бизнесте бірнеше адам жұмыс жасайды. Ал Қазақтелеком оның бәрін бір жоба көмегімен орындауға мүмкіндік туғызды. Сондай-ақ өзіне тұтынушылар іздей алады, тұтынушылар таба алады. Ол жаңағы шағын және орта бизнес өзінің қызметінде біздің порталға орналастыра алады. Сондай-ақ өзіне серіктес таба алады, ол серіктесті тексерсе болады. Қандай қарыздар бар салық орындарына? Аталмыш мүмкіндіктермен алғашқылардың бірі болып 100 стартап жобасының қатысушылары танысты. Олардың арасында Ақтай Әмір де бар. Ол бүгінгі бизнес шапшаңдықты қажет етеді дейді. Мен мысалға бұрын офлайнда істеген жұмыстардың барлығы көптеген уақытты талап етті және оның барлығы шығынға келіп
соқты. Одан кейін мынау мысалға архивтарды сақтау үшін оғанда да шығындар кетті. Бұның барлығы енді онлайнға кетіп жатыр. Мынау біздің порталымыз бұл сұрақтардың барлығын онлайнда шешіп отыр. Жоспар бойынша ашық цифрлық платформа ағымдағы жылдың аяғына дейін толық пайдалануға беріледі. Қазірдің өзінде оған 530 пайдаланушы тіркеліп үлгерген. Сұранысқа қарай жүйе қызметі әлі де үздік идеялармен толықтырыла түседі. Ердәулет Байдулаев, Айдос Меделбеков, қорытынды жаңалықтар. Шығыс Қазақстан облысында медицина саласының мамандары инновацияның игілігін көріп жатыр. Еліміз бойынша ең көп хирургиялық роботты операцияларды осы өңірдің дәрігерлері қолға алды. Бүгінге дейін 120-дан астам операция жасалды. Енді хирургиялық салада манипуляторлық құрылғылар қолдануды бастады. Ал жақында тағы бір топ дәрігерлер Европа елдеріне барып, тәжірибеден өтіп келді. Өскемендегі мамандандырылған медициналық бірлестіктің хирургы Нартай Тұраханов кезекті операцияны манипулятормен жасауға дайындалып жатыр. Ассистент дәрігердің орнына бірінші рет роботты пайдаланбақ. Бұрын денеге медициналық құралдармен тілік жасаса, енді пультті қолданады. Бұл Қазақстанда алғаш рет іске асып отыр. Биыл наурыз айынан бері роботтың көмегімен 50 операция жасалды. Бұл енді ашық операциялармен салыстырған кезде енді пациенттің қайтадан жұмысқа қалыптасып кетуіне үлкен ықпалын тигізеді. Себебі операция өткізу уақыты қысқарады. Роботты операциядан соң науқастың оңалу уақыты да екі есеге қысқарған. Яғни технология өз нәтижесін беріп жатыр. Ең бастысы операция кезінде тілік жарақаты аз түсіп, дәрігерлер ағзаның ішкі тіндерін толық көре алады. Бұл болашақ дәрігерлердің біліктілігін арттыруға да септігін тигізбек. Сондықтан өңірде білім мен ғылым және емхананың өзара байланысы бар жол картасы жасалды. Применением данных технологий. Біз қазір бұл технологияны қолдану үшін ғылыми жобаларға қатыса бастадық. Болашақ дәрігерлердің біліктілігін әуелі симуляционды жолмен арттыруға мол мүмкіндігіміз бар. Бұл өз кезегінде үлкен мультипликативті әсер береді. Қазір роботты операцияны орталықта тек хирургтар ғана емес, уролог және гинеколог дәрігерлерде жасауды бастады. Инновациялық осы құралдың көмегімен әлемде бірінші рет бүйрек алынып тасталды. Тағы екі науқастың бүйрегі ауыстырылған. Өскеменнен Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, қорытынды жаңалықтар. Дәстүрге айналған халықаралық Шәкен Айманов кинофестивалі аяқталды. Биылғы кино апталығының форматы өзгеше болды. Осыған дейін байқауға қысқа метражды фильмдер ғана қатысатын еді. Енді толық метражды көркем туындылар да көрермендер мен қазылар алқасының назарына ұсынылды. Фестивальге елімізден өзге алыс жақын шетелдерден 20-дан аса кино туынды қатысты. Соның ішінде Тарлан атты отандық туынды ата-бабалар мекені бағдарламасы бойынша ең үздік режиссерлік жұмыс аталымын жеңіп алды. Өткен ғасырдың 30-40 жылдарындағы қазақ елінің өмірін суреттеген фильмнің режиссері Болат Қалымбетов. Мен өзімнің героинямды бала сүйгісі келеді. Әр әйел бала сүйгісі келеді ғой. Ұрпақ қалдырғысы келеді. Сондықтан да өзімнің героинямды осылай ақтап алам. Сөйтіп оның басына неше түрлі жағдай өтеді, бірақ үлкен жүректі әйел. Байқауға қатысқан туындылар үш бағдарлама бойынша сынға түсті. Олар жол түйісі, ата-бабалар мекені және біз осында тұрамыз деп аталады. Әр бағдарлама бойынша 10-12 фильм қазылар алқасына ұсынылды. Айта кетейік, бұл жолы түркітілдес елдердің фильмдеріне басымдық берілді. Мақсат түрк әлемі кинематографистерінің басын біріктіру. Кино әртүрлі болу керек. Бізге авторлық кино да керек, бізге жанрлық кино да керек, бізге анимация да керек, бізге деректі кино да керек. Біздің жалпы қазақ киносында қазір не болып жатқанын бір фестивальде көріп отырмыз. Фестиваль аясында Қазақстан Республикасы кинематографистер одағының құлагер ұлттық сыйлығы табысталды. Туылға Ақмолда үздік актер, Самал Исламова үздік актриса атанса, үздік фильм аталымын Оралман туындысы иемденді. 5 күнге жалғасқан мәдени шара аясында кино мамандары шығармашылық кездесулер өткізіп, конференция ұйымдастырды. Киноның қыры мен сыры туралы шеберлік сабақтары өтті. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Алматыда хабар агенттігінің тапсырысы бойынша түсірілген шашу телехикаясының алдын ала көрсетілімі өтті. Отбасылық құндылықтар мен қаймағы бұзылмаған қазақы ауыл өмірін суреттейтін телесериал 32 бөлімнен тұрады. Шашудың алғашқы көрермендерінің бірі тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. Алматы төріндегі кинозалдардың бірінде бүгін аншылак. Көрермендер сүйікті актерлармен қауышып, суретке түсіп мәре-сәре. Шашудың актерлық құрамында Алихан Адрышева, Қуандық Шәкіржанов, Гүлшат Тутова сынды танымал актерлармен болашағынан үміт артар Ешшан Хамидуллин, Әйгерім
Уәлжанова секілді жастар бар. Кино туындының идеясы мен сценарий авторы Жәмит Көшербай, қоюшы режиссері Ернат Байұзақ, продюсері Толқын Сейдоллағызы. Көпшілік көрерменге жол тартайын деп отырған шашу комедиялық сериалының маңызы ерекше, өйткені бұл жерде дәстүрлі отбасылық құндылықтарды, отбасыдағы қарым-қатынасты бүгінгі заманда болып жатқан процестермен салыстырып, режиссер жеткізуге тырысты. Телехикаяның сценарийі бойынша негізгі кейіпкерлер Арман мен Аида шетелде оқып жүргенде танысады. Сол жақта отбасын құрады, ұлды болады. 10 жыл ақшта тұрса да ұл болсын, ұлдана ұл тудан кейін өмірге келген Арманның елге қайтар ойы жоқ. Ал Науат апа болса, қара шаңырақтың иесі келеді деп қыздарының қолына бармайды. Күндердің күнінде Науат апа қыздары мен күйеу балаларын шақыртып, шетелдіктерді елге қайтарып, осында алып қалудың қамына кіріседі. Қазақтың салт-дәстүрлері бар. Соны жаңа жастар үйренсін, көрсін, білсін деген ниетпен көрсетілген. Өйткені өзіміз ауылда өсті, қазақтың салт дәстүрін әбден бойымызға сіңіріп өскен апа әжелердің қатарынанбыз. Енді ақылдасқанда ол кісі мынаның қолында тұрғысы келетін жер. Неге менің? Шашу комедия жанрында түсірілген, бірақ көрерменді күлдіріп отырып терең ойға жетелейді. Таңғы 4-тен кешкі 9-ға дейін түсірілім алаңында жұмыс істеген актерлерде кейіпкерлердің шынайы шығуына барымызды салдық дейді. Кез келген актер бірінші сценариймен толық танысу керек, білу керек. Сол оқиғаның ішіне кіру керек те, сонымен ойнаса барлығы да алып шығады. Науат апаның жоспары іске аса ма? Шетелден келген қонақтар ауылда тұрақтап қала ма? Әлде мұхит асып өздері үйренісіп қалған орталарына қайтып кете ме? Ол жағы хикая соңында белгілі болады. Шашу хабар арнасынан 26 қарашадан бастап дүйсенбі жұма аралығында сағат 18:45-те көрсетіледі. Ұлан Нарынбек, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар. Биыл елде 5-ші мәрте өткен «Мен чемпион» балалар спорттық ойындары қаңтар айында хабардан көрсетіледі. Сайыс алғаш рет халықаралық деңгейде өтеді. Яғни қазақстандықтармен қатар Ресей және Өзбекстан өрендерде бақ сынап спорттық қабілеттерін көрсетті. Халықаралық балалар ойындарының туы Бурабай курорттық аймағында желбіреді. Ол арқылы елдің туристік әлеуеті де таныстырылды. Ойын қатысушылары мектепшілік, қалалық және отбасылық облыстық жарыстарда іріктелді. Шешуші сын телешоу ретінде ұйымдастырылып 32 бағдарлама түсірілді. Біз бұл жобаны 2015 жылдан бері қолдап келеміз. Осы уақыт аралығында қазақ және орыс тілдерінде 200-дей шығарылым эфирге шықты. Негізгі мақсатымыз жас өскіндерді салауатты өмір салтына баулып, спортпен шұғылдануға үндеу. Жобаның халықаралық деңгейге шыққанына қуаныштымыз. Биылғы «Мен чемпион» ойындары қаңтар айында көрсетіледі. Бүгінге айтарымыз осы. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Сіздермен бірге Сағыныш Абекей, аман сау болыңыздар.